2022 жылы Шымкентте төтенше жағдайдың 246 түрі тіркелген. Оның ішінде 50 адам зардап шексе, 16 адам қайтыс болған. Орын алған төтенше жағдайлардың 85%-ы өрт салдарынан орын алған. Бұл туралы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы мәлімдеді. Өз кезегінде департамент қала тұрғындарын қауіпсіздікті сақтап, мұқияттылық танытуға шақырады. Департамент бастығының мәлімдеуінше 2022 жылы өрттер саны былтырғы жылмен салыстырғанда 4%-ға ұлғайған. Салдарынан 3 адам қайтыс болса, 3 адам ауыр жарақат алған. Өрттердің басым көпшілігі тұрғын үй секторында орын алған екен. Дәлірек айтсақ, тұрғын үйлерде 118 өрт орын алса, автокөлікте 46 өрт жағдайы орын алған. Ал оның негізгі себептері электроаспаптарын пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігі ережелерін сақталмауы екен. 1 миллиард 489 миллион теңгеден астам сомаға материалды құндықтар құтқарылды. Сонымен қатар 2022 жыл қала аумағында 246 төтенше жағдайлар тіркелді, оның ішінде 50 адам зардап шекті, сонымен қатар 16 адам қазан тапты. Орын алған төтенше жағдайлардың 85%-ы өрттерден құрайды. Департамент өрт жағдайына тұрақтандыру үшін жергілікті атқарушы органдары, полиция және еріктілер ұйымдары өкілдерінің газ және әлеуметтік қорғау қызметкерлерінің қатысуымен халықпен ауқымды профилактикалық жұмыстары жүргізілді, әлгіден тиісті жұмыстар жүргізілуде. Тәуекел тобына жататын өкілдерге, сонымен қатар тұрмысы нашар отбасыларға, жалғыз басты қарт азаматтар мен мүгедектерге ерекше көңіл бөлінеді. Бірақ өрт саны азайған жоқ. Өткен жыл қала аумағында 4%-ға өрт өскен, өткен жыл қала аумағында 210 өрт тіркелген. 2021 жылын салыстырғанда 2021 жылы 202 болса, 2022-де 210. 4%-ға өрт саны көбейген. Сонымен қатар 3 адам қайтыс болды және 3 адам осы өрттерден жарақат алды. Ал табиғи апаттық жағдайлардың ахуалына тоқталсақ, өткен 2022 жылдың қысы және көктемнің басы жаңбырлы болып, жауын шашының орташа мөлшері белгіленген мөлшерден бірнеше есе асып түскен. Бірақ қаланың азаматтық қорғау күштері мен құралдарының үйлесімді жұмысының нәтижесінде адамдардың жарақаттануына және қаза болуына байланысты қысқы және су тасқыны сипатындағы төтенше жағдайларға жол берілмеген, дейді полковник Мадияр Жақсыбаев. Жылыту маусым кезінде, өздеріңізге белгілі, жылыту маусым бізде қазан айынан басталады. Қазан айынан басталып, Қазақстанда қала аумағында 35 өрт тіркелген. Өкінішке орай, мынау газдан бізде қазір 8 факт тіркелген, оның ішінде 9 адам қайтыс болды. Қазіргі таңда осы 9 адам қайтыс болуына байланысты әр факт бойынша, қайтыс болған факт бойынша сот медициналық сараптама жасалынды. Бұл жерде негізгі себебі, мынау өздеріңізге белгілі, мынау су жылыту газ құрылғысынан шыққан табиғи газдың шыққан улы газы болып тұр. Бұл человеческий фактор дейді, себебі адамдар қарапайым техникалық қауіпсіздікті сақтамау салдарынан. Ол бір. Екіншіні, газ колонкалары су жылыту газ колонкалары гофрасыз пайдаланады. Бұл өте грубейші нарушение болып есептеледі. Ал шомылу маусымы кезінде азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында су объектілері мен су шаруашылығы құрылыстарында жаппай демалуға, туризмге және спортқа және шомылуға тыйым салынған 13 орын анықталыпты. Шомылу маусымында қала су айдындарында 3 адам суға батқан. Өкінішке орай, оның ішінде 2 бүлдіршін құрбан болыпты. Осыған орай, оқиға орын алған жерге жоспардан тыс тексеру жүргізіліпті. Нәтижесі бойынша субъектіге қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 412 бабы бойынша 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салыныпты. Шапағат Уәлиханқызы, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.